14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен, Жамбыл арнасының эфирінде Сараптайм, студияда Шерхан Мұратбекұлы. Бір-екі жыл бұрын салынған әжетхана көп ұзамай-ақ істен шыққан. Оның салдарын мектеп оқушылары тартып отыр. Қақаған қыста сыртқа шығуға мәжбүр болған шулық балалардың жағдайын осы ауданға барған облыс әкіміне ата-аналар айтып шағымданды. Бұдан бөлек, енді шулық тұрғындар ағын суды үнемдесе, шілденің шіліңгір ыстығында судан таршылық көруі мүмкін. Мұны ауданға арнайы барған облыс әкімі Нұржан Нұржігітов айтты. Себеп 620 миллион текше метр су жинауға қауқарлы тасөткел су қоймадағы судың көлемі аз. Оның үстіне аталмыш су қоймасында қайта жаңғырту жұмыстары, яғни сейсмо тұрақтылығын нығайту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Бұл жұмыстар біткеннен кейін де аудан судан тапшылық көрмеуі тиіс, деді облыс әкімі. Жаңа қыста әжетхана жұмыс істемейді. Мысалы, бір ай істейтін болса, екі ай тоқтап тұрады, оны ешқандай осыны бір неге шешіп берсеңіз деген деп ойлаймыз. Жамбыл облысында болған атышулы оқиғадан кейін мектеп әжетханаларын жаппай ішке орнату жұмысы қолға алынған есте, Шоудандағы Көккенар елді мекендегі Саттар Естемесов атындағы орта мектебінде де әжетхана ішке кіргізіліп, елді қуантқан. Алайда көп ұзамай көпшіліктің қуанышы су сепкендей болған. Сол әжетханалардың бәрін біз мектептердің ішіне 20 жыл кіргіздік. 20 жылдан бері кіргіздік. 20 жыл. Президенттің тапсырмасы болса, соны біз оның бәрін кіргіздік. Енді бір жылдың ішінде тек істен шыққан мен тек түсінбей тұрмын да. Қынжылтатыны жергілікті билік өкілдерімен ғана шешілетін мәселенің облыс әкімінің алдында көтерілгені. Аймақ басшысы 6 жылға жуық жұмсақ креслода бейғам отырған мектеп директорының сылбыр жұмысын сынға алды. Жауапты басшыларға тез арада проблеманы шешуді тапсырды. Болмайтын әңгіме ғой, не білемін. Болмайтын әңгімені айтып отырсыздар. Нақ істемейсіздер. 6 жыл болды мектеп директоры болып істеуде. Соны қамдадыңыз ғой, қол қойдыңыз ғой. Семесеңіз оның үшінген несі кепілдігі бар бір жылдығы. Нағы мердігер шағыр болып жұмыс істемейсіздер. Нағы сол біздің профсоюз соған қосылмайды. Мектептегі мәселе болған емес. Білім мекемесінде оқушыларға, соның ішінде ер балаларға, еңбек сабағы пән ретінде өтілмейтіні белгілі болды. Оның себебін ұжым қажетті құрал саймандардың жоқтығымен байланыстырады. Ұлдарға арналған кабинет жоқ. 7 жыл болды міне. Бар нәрсені жауып тастадық. Сыпырбалық бір бөлмеге тұрып тастады. Біз ауылдың қыздар ұл тұрмай ма, я болмаса, ұлдарға кесілем болмаса, бір техникалық нәрсені көзбен көріп, ол басқа көрсе болмай ма. Бұл сәкме бұл көкейтесті мәселе алдағы оқу жылына дейін түпкілікті шешілу тиіс деп, жауаптыларға жұмысты жүйелеуді тапсырды. Дұрыс емес, 6 жыл жұмыс істеп, 6 жыл ештеңе істеп жатқан жоқ, дұрыс емес. Сол білім бөліміне берсеңіз, ол міндетті түрде шешілу керек еді 6 жылдың ішінде. Ол бір жолы, екінші жолы, содан кейін мен барлық мектептерге барып жүргенде енді сол түлектер шыққан түлектер. Көп деген демеушілік көрсетеді ғой. Сол демеушілік көрсетеді сол түлектерді, бір жыл түлектерді ұйымдастыруға болады ғой. Айтып оларға, айналайын, мынау бізде мынандай проблема болып жатыр. Соны маған осы кабинетті жабдықтап беріңдерші деп айтуға болады ғой. Мұнан соң облыс әкімі Шу қаласының тұрғындарымен де кездесті. Онда жаңа сайланған қала әкімі Елдос Нұралиев есеп беріп, қаладағы өзекті мәселелерді атап көрсетті. Ауданда әлде ауыз су, көппәтерлі үйлерге газ тарту, қалашылы көшелердің электр жүйелерінің тозуы проблемалары да баршылық. Шу ауданы тұрғындарының басым бөлігі мал және егін шаруашылығымен айналысатын болғандықтан ағын судың маңызы зор, ал одан таршылық көрудің өзі қиынның қиыны. Қазірде Нұржан Молдиярұлы аудандағы егістік алқаптарында су сорғылары көп орналасқанын, соның салдарынан судың шығыны да ұлғайып отырғанын айтты. Осыған байланысты аудан әкімі Бақытжан Жәнібековке ағын суды үнемдеп пайдалануды тапсырды. Мынау өте күрделі проблема жұмыс. Біз мынау жұмыстың арқасында биыл суды где-то бір 50 миллион су жинай алмай қалдық. Мамандар айтып атыр. Біз сразу бірінші жыл 620 жинаймаймыз. Жайлап-жайлап, 3 жылдың ішінде ма, 4 жылдың ішінде ма,
көбейте береміз. Көбейте береміз, сөйтіп жинаймыз ғой. Но бізге 450-440 жинап жүрдік біз жылда. Сапар барысында облыс әкімі Көкқайнар елді мекендегі ауыз су шығару нысаны мен де танысты. Айталық өткен жылы басталған жұмыс алдағы маусым айында толығымен аяқталады деп күтілуде. Интеллект Азия серіктестігі қолға алынған жобаның құны 262,6 миллион теңгені құрап отыр. Облыс әкімі жауаптыларға нысанды мерзімінде әрі сапалы аяқтауды қатаң тапсырды. 100% тоқталды. Жаңағы бірінші проблема бұл машинада тұр, деді. Қазір су 15-де берді ғой. Малды өткізе алмай қалды ғой. Сол болып тұр сол. Бірінші мәселесі. А енді мал қалай? Мал. Бай, ақ сапар соңында Нұржан Молдиярұлы жуырда ғана күрделі жөндеуден өткен шуқалалық емхана және аурухананың жай-күйімен танысты. Сондай-ақ аудандық орталық ауруханаға бас сұғып, онда ем қабылдап жатқан науқастардың жағдайын білді. Мәмізде бұқараны медицинаға жарна төлеуге міндеттегелі 3 жылдың жүзі болса да, бізде 230 мыңға жуық адам ауада тұр. Олай айтпасқа амал жоқ. Басың ауырып балтырың сыздай қалғанда, жинаған жарнаң жоқ болса, медициналық мекемелерге барып әуре болудың қажеті жоқ. Тек жедел көмек қажет болғанда ғана қарауы мүмкін. Поликлиникаға қаралу келу, шұғыл көмек көрсету, профосмотр өту, скрининг, кейбір анализдерді тапсыру оларға рұқсат беріледі. Ал енді жаңағы КТ, МРТ, УЗИ, олардың көбісі қымбат тұратын анализдер, обследованиялардың көбісі осы МСК-ке кіреді сақтандыру пакетіне. Егер сақтандырылмаған болса тұрғын, ол көмектер оған көрсетілмейді. Облыста міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру бағытында жұмыс істейтін 15 мыңға тарта қызметкер бар көрінеді. Жабылып жатып тіркеудің тірлігі тұралаған соң медқызметтің сапасын жоғалтып жатырмыз, деді әкім. Мен сіздерге уже бір ескерту жасағам. Осы бас дәрігерлер үшін жинағанда бір-бірін айтып жүресіздер, біз мемлекет осы денсаулық сақтау саласында сапасын жоғалтып жатырмыз. Көрсетілген қызметтердің жоғары ауданда 1882 адам қазір тіркелмей тұр. Сіздер жаңа ақпараттандыру жұмыстарын жүргіздік, 264 адамды жинадыңыз деп көрсеттіңіздер. Нәтижесі жұмыс істеп жатырсыздар. Аудандармен бірге. Жарты сағатқа жуық баяндама жасаған басқарма басшысы саладағы жетістіктер мен проблемалық мәселелерді жіпке тізді. Салаға шағым азаймай келеді. Кадрлардың кәсіби біліктілігі мен білім деңгейі және науқастармен қарым-қатынас жайында проблемалар жиі қозғалады. Қаншама қаражат республика бюджетінен, облыстық бюджеттен бөлініп жатыр. Бірінші жартыжылдық қорытындысы бойынша үлкен өзгеріс берді болу керек, құрметті әріптестер. Ай сайын тізім алынып жатыр. Әр адамның үйіне жетуіміз керек. Ауыл әкімдері аппараттары жұмыс істеу керек. Тізімді алып. Мәдениет саласында атқарылып жатқан жұмыстарды тыңдаған өңір басшысы үйірмелердің үздіксіз жұмыс істеуін қадағалау тапсырды. Оқушылардың бос уақытын тиімді ұйымдастыруда осындай шығармашылық орталықтардың маңызы зор. Сапалы адами капиталды қалыптастыру үшін салаға тағы бір мәрте үлкен талдау жүргізу қажет. Халықтың табиғи өсімін ескере отырып, мәдени нысандардың қажеттілігіне стратегиялық жоспар жасап, зерделеу керектігін міндеттеді. Дәурен Долдырбай, Сараптайм. Жерді игере алмаған шаруалар өз еркімен қайтарама, игермесе де даулайма. Сондағысы не өзіне, не өзгеге жоқ. Хал осындай пысқайлар кесірінен аймақтағы кейбір елді мекендерде жайылым тапшылығы сезіледі. Жер ауыл тұрғындарының негізгі табыс көзі. Жекелеген шаруашылықтардың емес, ауыл халқының мүддесі бірінші орында тұруы тиіс деген мемлекет басшысының жарлығы негізінде аймақта қандай жұмыстар атқарылуда? Табыс көзі тірлікте. Бүгінде аула маңын тиімді пайдаланып, жұмыстарын жандандырып жатқан жандар жетерлік. Оған әрине еліміз бойынша ең бірінші Жамбыл өңірінде жүзеге асқан пилоттық жобаның септігі зор. Тұрғындардың тұрмыстық табысын арттыру мақсатында жүзеге асырылып жатқан аталмыш жоба биыл да жалғасын табатын болады. Шу ауданы бойынша осы жылы үкіметтен көмек Қорағаты ауылдық округіне берілмекші. Толығырақ тілшіміз айтып береді.
Мемлекет башысы Қасым Жомарт Тоқаев өзінің жолдауында игерілмей жатқан жерлерді мемлекет меншігіне қайтару жөнінде тапсырма жүктеген болатын. Ал бұл жайында біздің облыста жүйелі жұмыстар жүргізілуде. Мәселен, Байзақ ауданы Ботамойна қауылдық округінде жайылым жерлер 175 гектардай мемлекет меншігіне қайтарылған. Жерді алып алған, бірақ бос жатыр. Бұл жердің жасанды тапшылығын тудырып отыр. Бұның салдары мен зардабы зор. Біріншіден шаруалар табыстан, қазына салықтан құрғалады. Екіншіден пайдаланатын жердің тозуына алып келеді. Үшіншіден және ең бастысы агросаланың яки экономиканың дамуын тежейді. Былтырлары космомониторинг бойынша, округ бойынша 109 гектар игерілмеген жер анықталып отыр. Олар бойынша жұмыс жасалып жатыр. Ескерту жұмыстары жасалып жатыр. Не игересіздер, не мемлекетке қайтару бойынша. Жерді игер, игермесен қайтар, талап солай. Ортақ игілік үшін келіскендер де бар. Көлемінде жайылым жер болған, соны малымыз аз болғаннан кейін өткізе салдым. Өз еркіммен өткіздім. Малымыз жайылып жатыр, халыққа халық пайдасын көрсін деп өткізгенбіз. Басқа жерлерімізді егіп жатырмыз. Суармалы жерлеріміз бар, Құдайға шүкір. Егіп жатырмыз, жонышқамыз бар. Пиязды, севабород жасаймыз, егеміз. Бүтін күн көріп отырмыз, Құдайға шүкір. Облыс бойынша 3 миллион 600 мың гектар жайылым бар, ал ауыл шаруашылығында 683 мың гектар жайылым жер жетіспейді. Дегенмен жер қайтару жұмыстары өз нәтижесін беріп келеді. Жер қайтару бойынша атқарылған жұмыстар. 2021 жылы 106 мың гектар жер, 2022 жылы 202 мың гектар жайылым жер қайтарылған. Жоспар бойынша 2023 жылы 200 мың гектар жер мемлекет меншігіне қайтарылады деп көзделуде. Запастағы жерлерін бәрін біз елді мекендерге бердік. Оның себебі жаңа айтып өткендей, ауыл елді мекендердің жерлерін көбейту. Соның нәтижесінде 333 мың гектар елді мекен жерінен қазір 740 мың гектарға ұлғайды, екі еседен аса ұлғайды. Соның бәрі енді халыққа қоғамдық пайда үшін ол жайылым жерлер болып есептелетін болады. Қазір игерілмеген жерді ұстап тұру тиімсіз, себебі оған салынатын салық көлемі қазір 20 есеге артқан. Облыс бойынша көктемгі дала жұмыстары аяқталып келеді. Дала еңбеккерлерінің алдында 770 мың гектар жерді игеру міндеті тұрса, оны олар толығымен игерді. Биыл Балтамырға басы мән беріліп, оның көлемі 10 мың гектарға жеткізіліп отыр. Қордай ауданының шаруалары биыл 136 344 гектар жерге түрлі ауыл шаруашылық дақылдарын орналастырып үлгерген. Көктемнің әрбір күні жылға азық екенін жақсы білетін шаруалар жұмыстарын дер кезінде аяқтап келеді. Сарыбұлақ ауылына қарасты әзей шаруа қожалығының иелігінде 3000 гектарға тарта жер болса, оның 800 гектарына былтыр күздік бидай сеуіп қойған. Шаруашылық жетекшісінің айтуына қарағанда, жыл өткен сайын ағын судың тапшылығы қатты сезілуде. Сондықтан да олар тамшылатып суару жүйесіне көшкендеріне 3 жылдың жүзі болыпты. Технология бәрісі капельное орошение. Бізде болған где-то 400 гектарға. Биылда жаңадан алдық 140 гектарға. 40 гектар қызылша болады, 100 гектар жүгері. Жалпы Қордай ауданы бойынша биыл 46 500 гектар жерге жылдық арпа, 8 000 гектар жерге жүгері орналастыру жоспарланса, көкөніс пен бақша және майлы дақылдар алқабын арттыру да көзделіп отыр. Ал ең бастысы биыл бірнеше жылдан бері тоқырап, тоқтап қалған қант қызылшасын игеру қайта қолға алынбақшы. Президенттің тапсырмасына сәйкес, облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес мына қант қызылшасына қаратай қаттырақ көңіл бөліп жатырмыз. Соған біздің ауданда 500 гектар жоспар қойған, біз оған жерлерін дайындап, шаруа қожалықтары қазір жерін жыртып, тұқым алу жұмыстары дайындалып жатыр. Тұқым қант қызылшасының тұқымы негізі субсидиру етіледі. Мемлекет тарапынан 40 теңге килограмм субсидия төленіп беріледі. Қазір біз 500 гектар картасын жасап, әзірлеп, шаруа қожалықтарымен қоян қолтық жұмыс істеудеміз. Жалпы облыс бойынша биыл Балтамырға баса мән беріліп, егістік алқаптың көлемі екесе артып отыр. Қызылшаға көмек те көп, әрбір келісіне 40 теңгеден төленсе, оның 25 теңгесін үкімет субсидияландырса, 15 теңгесін зауыт өтеп береді.
Шуауданына қарасты Қорағаты ауылдық округі Мойынқұм, Жембет және Ембек атты үш елді мекеннен тұрады. 3000-ға жуық тұрғыны бар елді мекенде өткен жылы ауыл ел бесігі бойынша біраз жұмыстар жүзеге асырылды. Енді міне биыл тұрғындардың тұрмысын жақсарту мақсатындағы қомақты қаражат дәл осы ауылға бөлінбекші. Біздің ауылдық округ 2,5% ауыл аманаты деген жобаға кірген. Енді Алла қаласа міне 130-дан астам шаруа қожалық мал аламыз деп жоспарлап отыр. Одан бөлек 15 шаруа қожалық жеке кәсіп ашамыз деп жоспарланып отыр. Сонымен біз барлығын жоспарлап, қазір 826 миллион облысқа өтініш беріп қойдық. Жалпы Қорағаты ауыл аймағы бойынша 235 шаруа қожалығы тіркелген. Олардың арасында жұмыстарын жолға қойып, еселі еңбектерімен көзге түсіп жүргендері де баршылық. Соның бірі Назим шаруа қожалығы. 1996 жылы құрылған бұл шаруашылық алғашында 10 шақты ұсақ малдан жұмыстарын бастаса, қазір шаруашылық мүйізді ірі қарамен де айналысуда. Олар мал бордақылап, елді етпен қамтамасыз етуде де өз үлестерін қосып келеді. Ақша қолымызға түсті, мына қораны соқтық. Мына 4 миллион 300 теңге, мына заборлы, мына екі бізге түсті. 4 миллион 300. Қазір айтым сөзім неде? Ауылда жұмысшыз адам жүрмейді. Егер өзіңіз жұмысшы адам болсаңыз, ақша тапасыз өзіңіз, мал қарайсыз, қой қарайсыз. Аудан әкімінің айтуына қарағанда, төрт түлікпен айналысушылар соңғы кезде санға емес сапаға мән беруде. Соның арқасында асыл тұқымды мал басы да артып, ет сүт өнімдерін өндіруде еселене түскен. Осына ірілендіру, шаруалардың ауқымын жаңа мал басын көбейту бойынша. Сон үлкен ол бойынша да біз келген кездегі Қордай ауданында осындай мал бордақылау орны бар, үлкен. Сондай жобалар бар. Соны біз шаруалар бар, өзіміздің бүкіл ауыл әкімдері бар, 18 ауыл әкімі. Одан кейін сол әкімдердің ниет білдірген азаматтар, сол ауылдың тұрғылықты азаматтары, шаруалары, солардың бәрін осы 1-2 апта бұрын сол Қордай ауданына іссапарға барып келдік. Соны арнайы әріптестерімізбен немен тәжірибемен алмасу бойынша. Сол кісілерге де көрсек, соның бәрі неден шығып отыр, сіз айтып отырған мал бордақылаудан. Қазір әр жерлерде сақпан құрылған, мал төлдету науқаны басталып та кетті. Меркі ауданы аумағында былтыр 16 жоба аясында 48 ауыл ішілік көше жолдары жаңарсам, биыл 201.8 шақырым автомобиль жолын жөндеу жоспарлануда. Аудан тұрғындарын газбен қамту бағытында соңғы бір жылдың ішінде ауқымды жұмыстар атқарылды. Атап айтсақ, Аққөз Қайнар, Белара қауылдары тұрғындарының көп жылдан бергі сұранысы орындалып, аталған ауылдарға газ құбыры тартылды. Сонымен қатар Ойтал ауылдық округі тұрғындарының сұраныстары орындалды. Биыл 180 орындық мәдениет үйінің құрылысы аяқталуға жақын. Көш басы қатарында отырмыз деп айтсақ та болады. Межеленген барлық негізгі көрсеткіштердің бәріне толық қол жеткіздік. Құрылыс саласында 10 миллиардтан астам жұмыстар жүргізілді. Тұрғын үй 44.000-нан астам шаршы метр тұрғын үй енгізіліп отыр. 16 миллиард 400 миллион теңгеге инвестиция ауданымызға тартылды. Осы атқарылған жұмыстардың негізінде айтатын болсақ, жалпы әлеуметтік көрсеткішіміз жұмыстық деңгейі жыл қорытындысымен 4.6%-ды құрап отыр. Асырлатып үй салу жобасы аясында биыл 11 нысанды пайдалануға беру жоспарланған. Былтыр 9 үй ел игілігіне берілді. Ал ауыл аманаты жобасына биыл Меркіден Ақермен, Жаңатоған, Ақтоған, Ағарал ауылдары еніп, құжаттарын дайындау үстінде. Осыған дейін пилоттық жоба Сұрат ауылында жүзеге асқан болатын. Бұл жұмыстар облыс әкімінің Меркі ауданына жұмыс сапары кезінде де пысықталған еді. Елдің арасында мынау енді біз былай істеп отырмыз ғой. Өзінің документтерді ауыл әкімі жинау керек. Мамандар бар. Жинастырып, содан кейін СПК-ға барып өткізу керек. Бір маманды бекіту керек. Бекітілген. Иә. Бірде бір тұрғын аз ауылдың азаматтары қалаға сындалмау керек.
қан қызышасының облыс бойынша жиналған өнімінің 50% осы аудан өндіреді. Биыл Түркиядан әкелген 19 жаңбырлатып суару агрегатын шаруашылық қолданысқа енгізу үстінде екен. Бұл су тапшылығымен күресте маңызды қадам болмақ. Өңірге инвестиция тарту жұмыстары да жолға қойылған. Ауыл шаруашылығы бойынша 50 жоба, өнеркәсіп саласында 57 жоба іске асырылмақшы. Бұдан бөлек меркіде туризмді дамытуға да мүмкіндік мол. Туризмді екі бағытпен дамытуымыз керек деп отырмын. Этнотуризм және экотуризм. Экотуризм дегеніміз ол экологиялық туризм. Қазір бүкіл әлемде жүріп жатқан тренд бұл. Қазір жоқ байларыңызды әбден ресторан, кафе, гостиницадан шаршаған. Бұлар табиғат іздейді. Таза табиғат, бұзылмаған табиғат. Вот сондықтан осы бағытты дамыту. Этно дегеніміз біздің тарихымызды көрсете білу, біздің салт-дәстүрімізді. Сондай бағытта қазір концепциямыз бар, осы концепциямен жұмыс атқаратын боламыз. Танымал болған екі санаторийін ары қарай дамыту мәселесі. Қазір мынау жаз кезеңінде, көктем күз кезеңінде орын жоқ. Меркіні дамыту жоспарынан бөлек, алдағы жылдарға перспективалық жобаларда жасалынған. Мәселен, орталық базарды көшіріп, онда аспан астындағы музей жасау, орталық ММ сауда үйі орналасқан алаңды жастар алаңына арбат қайналдыру секілді жұмыстар кезегін күтуде. Мектептегі жаңалық, биыл соңғы қоңғырау мерекесі 1 маусым балаларды қорғау күнімен қатар өтілетін болады. Бұл туралы облыстық білім басқармасының басшысы Мейірхан Азатұлы баяндады. Иә, жаңашылдық көп. Сәйкесінше үкіметтен жылма-жыл қыруар қаржы бөлінеді. Мәселен, 2023 жылдан бастап еліміз бойынша орта білім беретін мектептерде 7000 заманауи кабинет ашу жоспарланған. Атап айтсақ, робототехника, химия, биология және физика пәндеріне. Супер заманауи игіліктерді игеруді көздейтін жобадан Жамбыл облысы да қалыс емес. Аймақта 492 мектеп бар. Ал солардың қаншасы шарапатты шараның шапағатын көрген. Білім саласындағы бетбұрыстар қандай, сюжет көріңіз. Осы айтып өтуіміз керек, Қазақстан Республикасы оқу орны министрлігінің 2023 жылғы 13 сәуірдегі 88-ші бұйрығына сәйкес 2022-23 оқу жылы ұйымдасқан түрде осы жылдың 31 мамырында аяқталады. Барлық мектептерде оқу жылының ұзақтығы 36 аптаны құрайды. Бәрімізге белгілі дәстүр бойынша оқу жылының 1 күні 1 қыркүйек болып табылса, биылғы жылдан бастап соңғы оқу күні ол 31 мамыр. 500-ге жуық орта білім ордасы, 200 мыңнан аса оқушы, сала ауқымды, жұмысы да көп. Оқу жылының соңындағы бір дүрбелең ұлттық бірыңғай тестілеу. Қазіргі таңда аймақ бойынша мектеп бітірушілердің 70%-дан астамы тестке қатысуға ниет білдірген екен. Мектеп бітірушілердің 70%-дан астамы ұлттық бірыңғай тестке қатысуға ниет білдіріп отыр. Республика бойынша ұлттық бірыңғай тест 16 мамыр 5 шілде аралығында өтеді. Ұлттық бірыңғай тестің жаңа форматы мектеп бітірушілердің өте қолайлы. Себебі ұлттық бірыңғай тестті екі рет тапсыруға мүмкіндік берілген. Екі тестілеудің қайсысынан талапкер жоғарғы бал жинаса, сол нәтижемен мемлекеттік грантқа үміткер ретінде конкурсқа қатысады. Сондай ақ білім басқармасының басшысы Мейірхан Өмірбек облыс әкімдігі тарапынан жоғарғы оқу орнынан білім алу үшін 55 грант бөлініп отқанын атап айтты. Оның ішінде физика пәні мұғалімі мамандығына 10, су шаруашылығына 15, өнер мамандығына 5 орын берілгелі жатқан көрінеді. Ницинатындағы жастарға адрестік жұмыстар жүргізілген. Мақсат жастарды патриоттық құндылықтарға баулу, жұмыссыздықты жою, құқық бұзушылықтардың алдын алу. Жастардың арасында жүргізіп жатқан жұмыстар жайында және осы 2023 жылдың 1 90-да атқарылған жұмыстар барысын тоқталып отырмыз. Онымен бөлек біз НИТ деп атаушы едік қой. Жұмыссыз, ешкімді оқымайтын, біліктілігін арттырмайтын жастар. Міне осы санатқа да нақты заңның аясында термин беріліп отыр. Бұл уақытша бос жүрген жастар термині. Яғни қазіргі таңда бұл жастармен қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Біздің жұмыспен қамту басқармасының мәліметіне сәйкес 36 жастың мәліметін алған болатынбыз. Аймақта айналмай ақ, шаһарда шарласақ. Тараз қаласында жыл басынан бері 11743 НЕТ санатындағы жұмысы жастар тіркелген. Ал жастар ресурстық орталығы мәліметіне сүйенсек, 6000-ға жуық жанға арнайы адрестік жұмыстар жүргізіліпті. 11000 жастың 7000 жасына біз адрестік жұмыстар жасадық. Оның ішінде өзектендіріп жатқан да жастарымыз бар. Яғни оның ішінде Тараз қаласында жаңағы белгіленген тізімге сәйкес Тараз қаласына кірмейтін аудандарда кіріп кеткен екен.
Осы уақытқа дейін орталық тарапынан 6432 жасқа адрестік жұмыстар жүргізілді. Нәтижесі былай. Көшіп кеткендер саны 954, басқа қалада жұмыс істеп жүргендер 193, белгісіз тіркеуде жоқ азаматтар 352, студенттер 103, тұрақты жұмыс орындағы жастар 438, бала күтімінде 257, өзін-өзі жұмыспен қамтыған жастар саны 1555, нақтыланған нит жастар саны 530. Қалған 4742 жастан ықтау бойынша жұмыстар жүргізілуде екен. Санда бар, санатта жоқ жастармен жұмыс оң нәтиже берер деген үміт бар. Шу ауданда игерілмей жатқан 50 мыңдай гектар жер анықталған. Хал жетіспейтін жайылым жер 93-те 8 мың гектарды құрайды. Бұл жайында аудан басшысы Бақытжан Жәнібеков өңірлік коммуникациялар алаңында мәлімдеді. Аталған аймақта бұдан өзге алып хайтар мәселелер жетерлік. Осы аптада өңірлік коммуникациялар алаңында басқа да басқармалар мен аудан әкімдері есеп берді. Бұл туралы алдағы бейне сюжеттен көріңіз. Жоспар бойынша ағымдағы жылы мемлекет меншігіне өтуі тиіс 22 мың гектар жер, ал 21 шаруа қожалық ауыл шаруашылығына арналған 49446 гектар жайылымдық жерді тиісті мақсатта пайдаланбаған. Жерді игермегендерге қандай шаралар қолданылып жатқанын аудан басшысы атап өтті. Осы күнге дейін 3 айлықтың қорытындысымен 9 мың гектар жер мемлекеттік меншікке қайтарылып отыр. Яғни бұның алдындағы пайдаланылмай отқан жерлерді мемлекеттік меншікке қайтарып отырмыз. Бұмен бізде ары қарай тоқтамаймыз. Бұл біздің де үлкен бір жайылым жерлер болсын, егістік жерлер болсын, ауыл шаруашылығындағы мынау мұқтаждықты, біз өзімізге халыққа мұқтаждықты соны кері қайтаруға, яғни мына қолданылмай отқан жерлерге солардың бәрін қайтару бойынша біздің анализіміз де бар. Тұрғын үйдің тауқымет кезегінде тұрғандар саны 981 адам. Мәселенің мәмілелі шешімі ретінде осыдан 3 жыл бұрын 80 пәтерлі үш үйдің құрылысын жүргізу үшін құжаттар әзірленген екен. Бірақ бүгінгі таңда мерзім өткен құжатқа қайта түзетулер еніп, қолдау тапса 240 адам үймен қамтылады, дейді аудан басшысы. Жобалық сметалық құжаттамасы бүгінгі күнге бар, бірақ ол мерзімі өтіп кетуде. Оған біз аудандық бюджеттен тағы да қосымша қаржы қарастырып, қайттан мына жобалық сметалық құжаттамалардың корректировкаларын жүргізіп отыр. Сол корректировкалар жүріп кеткеннен кейін оны да осы қазан айына дейін аяқтау мақсат қойып отырмыз. Сол аяқталғаннан кейін келесі жылдың бюджетіне, яғни 24-ші жылдың бюджетіне жайлап болса да бір үй болса да бастап кетуіміз керек 80 пәтерлік. Үй соғам деп жер кезегінде тұрғандардың саны да 10 мыңға жуықтап қалған. Нақтысы 9739 адам. Бүгінгі күнге кезекте тұрған 1216 азаматқа жер телімі берілген. Мәселені шешу мақсатында жобалық сметалық құжаттар әзірленген. 31 мамыр сабақ аяқталады, ал 1 маусымда соңғы қоңырау салтанаты өтеді. Сонымен қатар брифингте 9 және 11 сынып бітірушілері үшін қорытынды мектеп бітіру емтихандары және ОБТ-ның өткізілу форматы мен оған оқушылардың дайындығы жайлы айтылды. Осы сұсты айтып өтуіміз керек, Қазақстан Республикасы оқу ағарту министрлігінің 2023 жылғы 13 сәуірдегі 88-ші бұйрығына сәйкес 2022-23 оқу жылы ұйымдасқан түрде осы жылдың 31 мамырында аяқталады. Барлық мектептерде оқу жылының ұзақтығы 36 аптаны құрайды. Бәрімізге белгілі дәстүр бойынша оқу жылының бірінші күні 1 қыркүйек болып табылса, биылғы жылдан бастап соңғы оқу күні ол 31 мамыр. 500-ге жуық орта білім ордасы, 200 мыңнан аса оқушы, сала ауқымды, жұмысы да көп. Оқу жылының соңындағы бір дүрбелең ұлттық бірыңғай тестілеу. Қазіргі таңда аймақ бойынша мектеп бітірушілердің 70%-дан астамы тестке қатысуға ниет білдірген екен. Мектеп бітірушілердің 70%-дан астамы ұлттық бірыңғай тестке қатысуға ниет білдіріп отыр. Республика бойынша ұлттық бірыңғай тест 16 мамыр 5 шілде аралығында өтеді. Ұлттық бірыңғай тестің жаңа форматы мектеп бітірушілердің өте қолайлы. Себебі ұлттық бірыңғай тестті екі рет тапсыруға мүмкіндік берілген. Екі тестілеудің қайсысынан талапкер жоғарғы балл жинаса, сол нәтижемен мемлекеттік грантқа үміткер ретінде конкурсқа қатысады. Сондай-ақ білім басқармасының басшысы Мирхан Өмірбек облыс әкімдігі тарапынан жоғарғы оқу орнынан білім алу үшін 55 грант бөлінгендігін атап айтты. Қазіргі уақытта сапалы ауыз сусыз, табиғи газсыз, жарықсыз өмір сүруді елестету мүмкін емес. Сондықтан аталған коммуналдық қызметтерді кез келген азамат үйінде болғанын қалайды. Есепті жиында жауапты басқарма басшысы президент тапсырмасының қандай деңгейде орындалып жатқанын айтып берді. Ағымдағы жылдың
жалпы 42 сумен жабықтау нысанның құрылысына 11 миллиард тенге қаржы қарастырылған. Оның ішінде 35 нысан жыл соңына аяқталса, 7 нысан құрылысы 24 жылға өтпелі болып отыр. Нәтижесінде жыл қорытындысымен сумен жабықтау көрсеткіші қалаларда біз 97-де 5%-ға жеткізуді көздеп отырмыз. Ауылдық елді мекендерде 96-да 5%-ға жеткізілмек. Бүгінгі күні Жамбыл облысында 371 елді мекен болса, соның 274-і табиғи газбен қамтамасыз етілген. Бұл жұмыстар әлі де жалғасын табуда. Яғни биылғы жылдың өзінде 11,8 миллиард теңгеге 36 елді мекенде құрылыс жұмыстары жүргізіліп, газбен қамтылған халықтың үлесі 92%-ға жетеді деп жоспарлануда. Ал электр энергиясы бойынша қандай мәселелер бар? Жамбыл облысында жалпы электр желілерінің тозу деңгейі 72%-дан асып отыр. Жалпы былай айтқан кезде тозу деңгейі жоғары көрсеткіштердің ішіне кіреді. Жамбыл электр жүйесі, яғни бір мекеме доминант болып табылады, айналысады. Аталған мекеменің инвестициялық бағдарламасына сәйкес биылғы жылға 1 миллиард 88 миллион теңгеге бір қатар жұмыстарды атқаруды олар жоспарлап отыр. Басқарма басшысының сөзіне сенсек, халықтың өмір сүру деңгейін жақсартуға бағытталған жұмыстар мұнымен тоқтамайды. Себебі межелеген міндет бойынша 2025 жылға дейін барлық елді мекендер мен қала тұрғындары табиғи ауыз сумен қамтамасыз етілуі тиіс. Құрметті телекөрермен, сараптайымның осы аптадағы айтары осы. Аман сау болыңыздар. Информационная продукция для детей, достигших 14 лет. Здравствуйте, уважаемые телезрители! В эфире телеканала «Жамбыл» информационная программа «Сараптайм». В студии Риналь Рахматуллин. Нынешняя неделя выдалась весьма насыщенной для акима региона Нуржана Нуржигитова. Глава области посетил Шуйский район, где ознакомился с социально-экономическими показателями. Также он провел заседание инвестиционного штаба и обсудил проект по строительству канализационно-очистных сооружений. Подробнее о рабочей неделе акима области смотрите далее в подборке материалов. В соответствии с указом главы государства о проведении встречи акимов с населением, аким Жамбылской области Нуржан Нуржигитов встретился с жителями города Ашу и Кок-Кайнарского сельского округа в Шуйском районе и провел прием граждан по личным вопросам. Во встречах приняли участие представители правоохранительных органов отраслевых управлений. Мероприятие прошло в школе имени Саттара Истемисова села Кок-Кайнар. В ходе встречи сельчане подняли вопросы капитального ремонта школы и улучшения ее материально-технической базы, строительства спортивного комплекса, дома культуры, предоставление земельных участков. Эти туалеты были введены в эксплуатацию в 2020 году. Было это сделано по поручению президента. Понять не могу, как санузел мог сломаться. Поручаю в этом разобраться, ответственных специалистов и устранить все выявленные недостатки. Сельский округ планируется включить в следующий этап проекта «Аула Маната». Всего 152 двора намерены принять участие в нем. На совещании аким области подробно остановился на работе по решению дефицита пастбищ, обеспечению питьевой водой и поливной водой. Каждый вопрос населения должен быть учтен. Что касается проблем, то они должны быть решены оперативно. По ним меры должны приниматься тоже оперативно. Отметим, с начала текущего года акимами всех уровней региона проведено более 600 встреч с населением, из них 28 с участием акима области. На встрече с докладом о проделанной работе выступил недавно избранный аким города Шу Ельдос Нуралиев. В Шу проживает 45 447 человек. В скором будущем эта отметка дойдет до 50 тысяч человек, и ему придадут статус города областного значения. Шу состоит из 8 массивов. В городе Шу накопилось немало проблем. Для решения всех вопросов будет проведена комплексная работа. Для этого разработан трехлетний план.
На областном уровне все инициативы будут поддержаны. К примеру, в этом году бюджет города Шу увеличен в 3 раза. В 2022 году в массиве «Сахарный завод» начаты работы по строительству инфраструктуры водоснабжения, которые завершатся в ноябре 2023 года. Из районного бюджета предусмотрено 24 миллиона тенге на подготовку проектно-сметной документации для проведения работ в массивах Жанкулиев, Жайсан, Горгаз. Документы для реализации данных проектов будут представлены в ходе уточнения республиканского бюджета на 2024 год. На сегодняшний день изношено 86% канализационных сетей в городе Шу. Для реконструкции системы канализации разработана проектно-сметная документация и направлена на согласование в акционерное общество «Казахстанский центр модернизации и развития жилищно-коммунального хозяйства». Кроме того, обсуждены пути решения вопросов газификации, ремонта дорог, износа электрических сетей, строительства электрических подстанций. После встреч аким области провел прием граждан по личным вопросам. Этим летом возможен дефицит воды. Об этом рассказал аким области Нуржан Нуржигитов в ходе поездки в Шуский район. Причина в том, что объем воды в Тасуткельском водохранилище, способном собрать 620 миллионов кубометров воды, невелик. Кроме того, на данном водохранилище ведутся работы по реконструкции, то есть укреплению сейсмостойкости. По словам акима области, после окончания работ район не должен испытывать дефицит воды. Поскольку большинство жителей Шуского района занимаются животноводством и растениеводством, большое значение имеет поливная вода. Аграрии боятся, что могут ощутить на себе дефицит живительной влаги. Нуржан Нуржигитов сообщил, что на полях района насчитывается немало водонапорных колонок. В связи с этим аким области поручил Бакыджану Жанибекову, чтобы крестьяне были обеспечены поливной водой. Без множе мустамахасна бил суды где-то бежит, еле миллион сужина и мегал. Мамандар айтыватыр. Біз сразу бірінші жыл 620 жинаймаймыз. Жайлап, соң 3 жылдың ішінде ма, 4 жылдың ішінде ма көбейте береміз, сөйтіп жинаймыз ғой. Но бізге 450-440 жинап жүрдік біз жылда. В ходе визита аким области ознакомился со строительством объекта по выпуску питьевой воды в селе Кок-Кайнар. Так ожидается, что работы, начатые в прошлом году, будут полностью завершены в июне текущего года. Стоимость проекта, инициированного товариществом «Интеллект Азия», составляет 262,6 миллиона тенге. Аким области поручил ответственным специалистам завершить строительство объекта в срок и качественно. Также глава областной администрации осмотрел строительство моста Андаспай, соединяющего несколько населенных пунктов района. Стоит отметить, что заканчиваются строительно-монтажные работы Тельманского моста. В завершении визита Нуржан Нуржигитов ознакомился с состоянием Шуской городской поликлиники и больницы, которые недавно были отремонтированы. На очередном заседании инвестиционного штаба под председательством акима Жамбылской области Нуржана Нуржигитова был презентован проект по производству бетонного покрытия ТО «United Concrete Canvas». Бетонное покрытие – универсальный материал, используемый в промышленном и гражданском строительстве. В настоящее время бетонное покрытие часто используется для покрытия оросительных каналов. ТО «United Concrete Canvas» намерена построить завод по производству бетонных покрытий в Жамбылской области. Аким области дал поручение ответственным лицам по поддержке проекта. Компания BNK Group Limited занимается поставкой, установкой, монтажом современных оросительных систем мировых производителей. В области данная компания планирует открыть сервисный центр по обслуживанию сельскохозяйственной техники. Компания Medical System SOS презентовала проект по внедрению системы дистанционной координации и оперативного реагирования медицинского персонала. Уже сейчас проект реализуется в пилотном режиме в 3 районах. Аким области поручил управлению здравоохранения изучить выполнение и эффективность проекта. Кроме того, аким Таласского района Нурбол Жунузбеков отчитался о проводимой работе по привлечению инвестиций. В Таласском районе по 3 направлениям плана развития на 2022-2025 годы
Выделено 76,8 миллиарда тенге. Планируется реализация 385 проектов. Ожидается, что будет создано 1652 новых рабочих места. В текущем году на более 5 миллиардов тенге предполагается реализация 107 инвестиционных проектов с созданием 177 рабочих мест. Среди крупных проектов – завод по производству суперфосфата ТО «Азиакем» в городе Каратау, завод по производству химической продукции ТО «Каратау Кемикалс», предприятие по производству мраморного порошка ТО «Каратау Про». Аким области поручил усилить работу по привлечению инвестиций, повысить взаимодействие с потенциальными инвесторами. В ходе совещания был заслушан отчет руководителя управления цифровизации Руслана Нокрабекова. Более 228 тысяч человек в нашем регионе до сих пор не имеют медицинской страховки. Данный показатель стабилен уже год. И все-таки, когда улучшится качество обслуживания в медицине, на которую выделяются большие деньги? На очередном совещании глава региона заслушал работу управления здравоохранения за первый квартал. Также аким области поручил ответственным лицам активизировать мероприятия, которые необходимо провести в сфере культуры. С 1 января 2020 года в Казахстане ввели обязательное социальное медицинское страхование. Застрахованные казахстанцы могут обратиться в медицинские организации, которые заключили договор с Фондом социального медстрахования, и получать медпомощь бесплатно. Оплату клиники фонд производит на основе документов, предоставленных организацией. Если у человека нет ОСМС, то он может получить медицинскую помощь только в экстренных случаях. Это скорая медицинская помощь, первичная медико-санитарная помощь, специализированная медицинская помощь в амбулаторных условиях, в стационарно замещающих условиях и в стационарных тоже. Для прохождения профосмотра, скрининга жители могут получить направление в поликлинике. Дорогостоящие процедуры КТ, МРТ, которые входят в состав пакета ОСМС, могут получить бесплатно застрахованные граждане. В области насчитывается около 15 тысяч сотрудников, работающих по направлению обязательного социального медицинского страхования. По словам акима, мы теряем качество медуслуг. Я уже сделал вам замечание. Мы теряем качество обслуживания в сфере медицины. Почему работаете без результатов? Глава управления, которая выступала с докладом, перечислила достижения и проблемные вопросы в отрасли. Часто возникают вопросы о профессиональной квалификации и уровне образования персонала и отношениях с пациентами. Сколько денег выделяет государство? Должны быть звиги, а их нет. Акимы районов, аппараты акимов районов должны работать по списку, другого решения нет. Выслушав работу, проводимую в сфере культуры, глава региона поручил проконтролировать непрерывную работу кружков. Творческие центры очень важны в эффективной организации свободного времени студентов. Для формирования качественного человеческого капитала необходимо еще раз провести анализ отрасли. Учитывая естественный прирост населения, он обязал составить стратегический план и изучить потребность в объектах культуры. Аким Жамбылской области Нуржан Нуржигитов провел встречу с представителями компании Abu Dhabi Sewerage Services Company. В ходе встречи обсужден проект по строительству канализационно-очистных сооружений в Таразе. Глава региона ознакомил с текущим состоянием канализационной инфраструктуры, перспективами участия потенциальных инвесторов для комплексного подхода к решению проблем в сфере водоотведения. Общая протяженность канализационных сетей города Тараз у нас составляет почти 300 километров. Поэтому сейчас на уровне правительства ведутся большие работы по строительству КОС. Рассматриваем все варианты, которые может быть. Это и финансирование международных институтов, бюджетное финансирование, это государственное частное партнерство. Генеральный директор компании Ахмед Сулейман Халман Салем Аль-Шамси подчеркнул, что проект будет реализован в соответствии с европейскими требованиями и стандартами. Наше отличие в том, что мы готовы разработать техническое обоснование за собственные средства. Гораздо в более сжатые сроки, от 3 до 4 месяцев. Насколько мы знаем, техническое обоснование у вас будет готово не ранее ноября. Мы готовы сделать это гораздо быстрее. Глава региона отметил, что со стороны местных исполнительных органов в рамках государственных программ будет оказана всесторонняя поддержка.
центральном концертном зале «Баласагун» состоялся концерт «Эн жырым саган туган ель», посвященный 75-летнему юбилею народного артиста Казахстана, лауреата государственной премии, заслуженного артиста Кыргызской республики, известного певца-композитора Алтынбека Коразбаева. Арман елес куған жер, көңіл күйдің настәні. Сенде қалды туған жер, жастық шақтың базары. Уроженцу нашего региона Алтынбеку Куразбаеву в этом году исполняется 75 лет. Народный артист Республики Казахстан, певец-композитор, провел творческий вечер в родном крае. Как говорится в народе, нет ничего дороже родной земли. Я много работаю по всей стране, но это моя родная земля. Первое мое произведение было написано именно в городе Таразе. На концерте присутствовал аким Жамбылской области Нуржан Нуржигитов. Он отметил, что Алтынбек Куразбаев занимает особое место в культуре Казахстана. Вы написали множество лирических и патриотических песен. Все ваше творчество пронизано любовью к народу, родине, традициям, преданностью музыке. За годы работы на малой родине вы внесли большой вклад в популяризацию культурного наследия нашего народа. Будучи художественным руководителем и солистом Жамбылского областного эстрадного ансамбля «Алатау». Благодаря плодотворному труду вы были удостоены высоких наград. Ваши песни любимы и узнаваемы. Также вы являетесь учителем для многих артистов, популяризируя традиционное исполнительское искусство. Также в ходе творческого вечера состоялась торжественная церемония награждения победителей третьего международного конкурса певцов эстрадного жанра. В конкурсе, прошедшем при поддержке акимата Жамбылской области, приняли участие 20 исполнителей. Гран-при досталось артисту Жамбылской областной филармонии имени Кенина Азербаева Дулату Жасузаку. Алтынбек Куразбаев – композитор, внесший неоценимый вклад в развитие казахского искусства. Пришедшие на вечер зрители спели хором несколько песен. Мы пришли насладиться концертом Алтынбека Куразбаева. Поздравляю с юбилеем. И в такой день он дает такой хороший концерт. Большое спасибо. Состоялось чествование жамбылцев-триумфаторов чемпионата мира по боксу, так как им области вручил чемпионам ключи от квартир, а их тренерам – солидные денежные премии. Также на малой родине чемпиона в селе Байзак одноименного района Асланбеку Шамбергенову подарили двух скакунов и чапан. Напомним, в Таразе была организована торжественная церемония чествования триумфаторов боксерского мундиаля, в ходе которой аким Жамбылской области Нуржан Нуржигитов вручил чемпиону мира Асланбеку Шамбергенову ключи от трехкомнатной квартиры, его личному тренеру Ермеку Эртаеву сертификат на 5 миллионов тенге. Серебряному призеру чемпионата мира Дулату Бекбаову вручили ключи от двухкомнатной квартиры, а его личному тренеру Нурлану Акурпекову сертификат на 3 миллиона тенге. Жамбылские боксеры в очередной раз доказали, что Жамбылская школа бокса является одной из сильнейших в мире. Успешно выступив на чемпионате планеты, Асланбек и Дулат тому реальное подтверждение. Асланбек – чемпион. С такими приветствиями и возгласами встречали нашего Асланбека Шамбергенова в селе Байзак. Его встречали как национального героя. Мероприятие прошло у детско-юношеской спортивной школы. С поздравительными словами выступила аким сельского округа и председатель местного совета ветеранов. Уважаемые земляки, вся страна празднует победу наших боксеров. Я поздравляю Асланбека с этой победой. Желаю ему удачи. Не обошлась церемония и без древних казахских традиций. Так, неким символом преемственности поколений победителей стал народный обычай, в ходе которого Асланбек Шамбергенов перерезал символические путы на ножках малыша. В ходе чествования спортсмена чемпиону боксерского мундиаля вручили чапан и подарили двух скакунов. Чемпион поблагодарил за проявленное внимание. Он отметил, что без поддержки казахстанцев он бы и не стал чемпионом. А также он заверил, что приложит все свои силы, чтобы подарить Казахстану новые победы на мировой арене.
Спасибо, что поддержали. Уверен, что в родном ауле за меня болели все, от мала до велика. Я чувствовал эту поддержку на ринге и очень вам всем благодарен. Прошедший мундиаль в Ташкенте доказал и показал, что наши спортсмены являются одними из сильнейших в мире. Стоит отметить, что в 1999 году на чемпионате мира в Хьюстоне Болат Джумадилов завоевал золотую медаль, а 24 года спустя Асламбек Шимбергенов повторил достижение звезды казахстанского спорта. Риналь Рахматуллин, Сарап Тайм. Аким города Тараза Бакыджан Орынбеков провел встречу с жителями 5-го территориального округа города, принял участие в чествовании многодетных матерей, которым вручил подвески Кумыс и Алтын Алка, рассказал о реализации проекта «Безопасный город». Кроме того, в областном центре были проведены итоги республиканского литературно-творческого конкурса в честь Шерхана Муртазы и концерт в честь юбилея Кюйши, Икласа Дукенаула и многое другое. Аким города Бакыджан Орынбеков провел встречу с жителями территориального округа номер 5, в котором проживает более 44 тысяч человек. На собрании ответственные специалисты за указанный округ ознакомили население с проделанной работой и предстоящими планами. Аким города кратко остановился на проводимой работе по всем отраслям и ответил на вопросы населения. Жителей, которые хотели рассказать о накопившихся проблемах, собралось немало. Очень много незаконных бутиков. Перед 37-м общежитием неделю назад установили одну из них. Они, говорят, просили разрешения у подъезда и установили. Мы к ним ходили, не хотят разговаривать, отсылают нас. У нас достаточно торговых центров, в которых созданы все условия для торговли, поэтому мы ставим перед собой цель убрать все киоски, будки на улицах. В настоящее время территориальный округ номер 5 города Тараз включает 5 микрорайонов, 2 массива, 9 улиц. С каждым годом число жителей этого района увеличивается. Соответственно, растет и количество проблем, которые нужно решить. Я сама, не ленясь, провела подсчет жителей 20-го дома. Оказалось, есть 1883 ребенка. На нашем дворе ни одной качели. Когда строили детские площадки, многие детали не были учтены, в том числе возрастные особенности детей. На сегодняшний день в черте города есть потребность в строительстве детских площадок на 200 детей. Из местного бюджета выделены средства на строительство в этом году 27 таких площадок. Участниками встречи высказаны ряд предложений и замечаний, по которым будут приняты планы мероприятий для решения озвученных в ходе встречи вопросов. Состоялось награждение 31 многодетной матери города Тараз золотыми и серебряными подвесками. Их вручил аким города Бакыджан Орынбеков. Награждение матерей-героинь прошло в торжественной обстановке. Бакыджан Орынбеков в ходе награждения отметил заслуги каждой матери. Я в первую очередь желаю вам здоровья. Это большой труд быть матерью. Вы растите, воспитываете, учите молодое поколение нашей страны. Самой молодой многодетной матери 34 года. У нее насчитывается 7 детей. Динара Узакбайкызы является одной из награжденных. По ее словам, для нее иметь большую семью – это счастье. Спасибо за такую награду. Когда узнала, что я стала обладательницей этой подвески, я поверить не могла. Мне очень приятно. От всего сердца я поздравляю награжденных матерей с подвесками. Мы, мамы, вносим немалый вклад в развитие нашей страны. Всего в городе насчитывается 4950 многодетных матерей. 2634 являются обладателями подвески Алтын Алка, 2316 Кумыс Алка. Следует отметить, что Алтын Алка ежегодно вручается матерям, воспитывающих 7 и более детей, а Кумыс Алка – матерям, воспитывающих 6 детей. Обеспечение общественной безопасности – это важная задача. Учитывая это, в областном центре реализуется проект «Тараз – безопасный город», который действует с 2020 года и содержит ряд целевых индикаторов эффективности профилактики преступлений и правонарушений, а также разрешения проблемных вопросов социально-экономического характера. О том, каких результатов удалось достичь в этом направлении, говорилось на совещании. На отчетном совещании прокурор города отметил плодотворную работу проекта. Так, в настоящее время количество преступлений в семейной и бытовой сфере снизилось на 33%. Выходные и праздничные дни усилена общественная безопасность в местах массового скопления людей путем усиления дежурства сотрудников полиции. В результате количество преступлений в общественных местах снизилось на 27%.
На совещании также говорилось об эффективности принятых в рамках проекта мер по обеспечению общественной безопасности, реализации принципа шаговой доступности пунктов полиции, расширению систем видеонаблюдения в областном центре. Установлены камеры видеонаблюдения во дворах жилых домов, уличное освещение появилось на 8 улицах. Для обеспечения дорожной безопасности из местного бюджета выделено 320 миллионов тенге. На эти средства планируем установку 1775 дорожных знаков, 3 светофоров и капитальный ремонт 46 светофоров. Безопасность горожан должна быть под постоянным контролем, резюмировали итоги участники заседания. Проблема подростков-правонарушителей в современном обществе представляет собой одну из самых сложных и противоречивых. К сожалению, не каждый подросток осознает, какие совершаемые им противоправные деяния ведут к тяжелым и трудноисправимым последствиям. Об этом и другом шла речь на консультативном совете по защите несовершеннолетних, организованной областной прокуратурой. В этом мероприятии приняли участие представители прокуратуры и полиции, заместитель акима Жамбылской области и руководители ряда управлений. Открывая совещание, прокурором Жамбылской области Нургалымом Авдировым отмечено, что в результате реализации ряда программных документов в регионе отмечается снижение преступлений среди подростков. В то же время зафиксирован рост преступлений против половой неприкосновенности и других отдельных видов преступлений. С целью повышения эффективности группы экспертов по материалам уголовных дел сформированы методические рекомендации, которые будут использованы в практической деятельности учебными заведениями и подразделениями ювенальной полиции. Профилактическая работа с обучающимися – это сложный процесс, многоаспектный, продолжительный по времени. Специфическая задача школы в сфере предупреждения правонарушений заключается в проведении ранней профилактики, то есть создании условий, обеспечивающих возможность нормального развития детей. Наша главная цель – это защита детей. Нами проводятся профилактические работы и мероприятия правонарушений среди несовершеннолетних. По итогам 2022 года процент преступлений по области составил 57. Нами ведется работа по снижению этого числа. Как отметили участники, вовремя замеченные отклонения в поведении детей и подростков и правильно организованная педагогическая помощь могут сыграть важную роль в предотвращении ситуаций, которые могут привести к правонарушениям и преступлениям. Также в ходе заседания было сказано об усилении разъяснительной работы среди подростков, о раннем половом воспитании и вреде и употреблении наркотических средств. Кроме того, участникам совещания презентованы итоги социологического исследования на антинаркотическую тематику, проведенного с охватом аудитории свыше 50 тысяч учащихся старших классов школ и колледжей. Определены победители республиканского литературно-творческого конкурса «Шындыктын жебесі Шераға», организованного Международным Тарасским инновационным институтом имени Шерхана Муртазы и Казахским национальным университетом имени Аль-Фараби. Цель конкурса – это помочь студентам вузов и учащимся 11 классов освоить государственный язык, побольше узнать о культуре и истории, традициях и национальном самосознании нашего народа и прославить творчество Шерхана Муртазы. Около 80 участников со всей страны прислали свои работы на республиканский конкурс, посвященный творчеству выдающейся личности, который был гордостью нации и дыханием народа. Из всех участников жюри признало работу мангыстауского участника Ердаулета Кадырбая лучшим. Он написал повесть про Шерхана Муртазу. Кроме того, стоит отметить, что участие в этом конкурсе принимают и представители других национальностей. Когда мы читали произведение одной из участниц, мы думали, что оно написано участником казахской национальности. Оказалось, его написала участница из Кокшетау, Пак Александра. Очень вдохновила нас своим произведением. Мы все удивились, когда позвонили ей и услышали то, что она разговаривает на казахском языке, как на родном. Работы на конкурс принимались уже с марта. Студенты и учащиеся 11 классов смогли всесторонне проанализировать образы героев в его произведениях и изучили не только его писательские способности, но и его личность. Дарига – ученица 11 класса, решившая испытать свои силы в данном конкурсе. Я участвую во многих конкурсах и решила принять участие и в этом конкурсе. Благодарю своего учителя за такую возможность, ну и, конечно же, организаторов. Выдающийся писатель был человеком, который любил свой народ и был воодушевлен духом независимости и суверенитета своей родины. Казахстанцы должны знать его произведения, считают участники мероприятия. Дипломами и денежными призами были награждены победители конкурса.
центральном концертном зале Баласагун состоялся концерт, посвященный 180-летию со дня рождения кюйши композитора класса Дукинулы. Он родился в 1843 году в Жанаркинском районе Карагандинской области, ныне это Сарысусский район Жамбылской области, казахский народный композитор кюйши, кубызист, один из основателей школы кубыза. В 18-летнем возрасте класс внес большие изменения в кюи отца, подняв их к высотам классической формы. Тогда же он начал бороться за чистоту и ясность звучания кубыза. Исполняя произведения устного народного творчества на кыл-кубызе, класс одновременно развил и углубил звуковой комплекс этого инструмента. Первые его оригинальные кюи тесно связаны с интонациями музыкального фольклора. В ряду других музыкальных произведений они отличаются необычностью темпа, ритмичностью построения, многогранностью тематического диапазона, идейным содержанием. Ему принадлежат кюи героика, эпического, философского, лирического плана, социально-гражданские, сатирические кюи. Концерт проходил в рамках меморандума между двумя регионами. В рамках юбилея к нам приехали гости из Кызылорды. Ансамбль исполнил произведение другого легендарного кубызшы – Коркыт Ата. Празднование 180-летия класса Дукинулы проходит на республиканском уровне. Подобное мероприятие проходит в Таразе. Был организован концерт. В рамках Международного дня семьи в Таразе состоялось мероприятие «Отбасы Аялы Алакан Мекены». В мероприятии приняли участие большое количество семей. Семья является важнейшим институтом социализации личности. Главной задачей института семьи является воспитание здорового поколения. Мероприятие, организованное городской администрацией, призвано донести до подрастающего поколения идею, что в семье закладываются основы воспитания человека. Именно в окружении близких, родных людей происходит развитие ребенка как личности. Закладываются основы его будущего поведения в обществе. К слову, специально на конкурс приехала победительница конкурса прошлого года Мирелия Отбасы Сапура Иватова. Счастье, здоровье и благополучие каждой семьи, мира и согласия. Пусть организация подобных мероприятий только увеличивается из года в год. Организация мероприятия была масштабной. В парке были проведены спортивная семейная игра «Папа, мама и я», конкурс рисунков «Отбасы Бахыт Мекеним» и интеллектуальные игры для молодых семей. Все команды приехали с основательной подготовкой. Подобные семейные соревнования, несомненно, помогут укрепить семейное единство. Радует, что проводится мероприятие, посвященное ко дню семьи. Организация на высоком уровне. Принимает участие 10-15 команд. В ходе мероприятия в рамках республиканской акции «Семейное дерево» было высажено 75 деревьев, а детям было роздано сладкое мороженое. Валихан Талгатов, Сарап Тайм. На этом наш выпуск подошел к концу. Берегите себя и своих близких. Всего доброго!